Аманат фракциясының мүшесі депутат Аманжол Әлтай жатағымды ұстанып, қазақты намаз оқитын және оқымайтын етіп бөлетіндерге қатысты шара қабылдауды ұсынды. Елді ұшықтыруға жол бермейміз дейді ол. Айтуынша дүрбелеңі көп, бүгінгі аласапыран қоғамда ұлттық асыл мұраларымыз салт-дәстүрлерімізге деген шабуыл көбейіп барады. Жастарды соғыр фанатизмге, радикализмге итермелейтін жатағымдардың қатары күн санап артуда. Бұл алаңдатарлық жағдай. Діні барда ұлты жоқ, сақалы барда мұрты жоқ, ел түбіне сол жетер. 130-дан астам ұлыс пен ұлт өкілдерінің баласын кейін құшағына сыйдыра білген қазақтың қара көздері бүгінде бірі сәләфи, бірі уахаби, енді бірі құраншыл болып бастары қосылмай барады. Аманжол Әлтайдың айтуынша қасиетті домбырамыздан бастап, шашу, тұсау кесу, беташар мен сәлем салу сияқты дәстүріміздің барлығын харам деп бас тартуға уағыздау ұлттың тамырына балта шабудың қауіпті көрінісі. Күнделікті көшеде, қоғамдық орындарда қара жамылып, паранжамен бетін тұмшы алып алған қаршадай қыздарымызды сақалының ұшына қайшы тигізбей жалбыратып, балағын кесіп шолтитып, екі көзі қанталап келе жатқан ұлдарымызды көргенде қабырған қайысып көңілің құлазыйды дейді. Төл мәдениетімізге, ұлттық тәрбиемізге мән беріп, жат ағымдардың шабуылына заңмен тыйым салғанда ғана өнегелі ұрпақ тәрбиелей аламыз. Ұл қыздарымызды теріс уағызбен емес, ұлттық тәрбие арқылы жөнге сала аламыз. Ол үшін мемлекеттік деңгейде ұлттық идея қолға алыну керек. Өкінішке қарай етек жеңімізді жинап, есімізді жия алмай келеміз. Теріс діни ағымдарды қолдаушылар биліктің жоғары сатыларында да отыр. Осылай деген мәжіліс депутаты Ермұрат Бапи, мемлекет діннен бөлек, немесе дін мемлекеттен бөлек деп самарқау отырмай тосқауыл қоятын амалдар қарау керек дейді. Теріс секторының дамуына кеңінен мүмкіндік беріп, жан жақты жағдай жасап отырған жергілікті билік өкілдері бар деген сөз. Жасыратыны жоқ. Уақытында елге танымал азаматтар, оның ішінде депутаттар да қоғамға салафизм мен арабизацияны енгізуге тырысты. Жақтаушылар іздеп, қолдаушылар тапқандар да бар. Сондай-ақ мемлекеттік биліктің өз ішінде де уахабизм мен жат ағымдарды насихаттауды қолдайтын лауазымдық қызметкерлер бар деген дерек менің құлағыма жетті. Мәжіліс депутаты Қазбек Исада жат ағымды ұстанып, ұлтқа іріткі салатындарда заңмен түю керек екенін айтады. Діни теріс ағымдағылар елді екіге бөліп, мылтықсыз-ақ мыңдаған жастарымызды қазақтың қатарынан шығарып қана қоймай, ұлтты жою үшін елге қарсы қауіпті күштерге айналдырып жатыр. Дінге, тілге, жерге қарсы елбұзар теріс ағымдардың бәріне заңмен тосқауыл қоюға тиіспіз. Ел үшін ең қымбат ұлтқа, адам үшін ең аяулы әке шешеге, қазаққа ең адал домбыраға қарсы қарам пиғылды ағылардың еркін тарап жатқан елбұзар қауіпті вирусына заңмен тосқауыл қоятын кез жетті. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы өкілінің айтуынша, жат ағымдағылармен күресіп жүріп, дәстүрлі дінді жоққа шығаратын топтарды байқамай қалуымыз мүмкін. Жат ағыммен күрес, дінмен күрес деген сөз емес дейді. Соңғы кездерде мынау дінді, яғни діни жат ағымдарды туралы айтқан болып, бірақ діннің өзімен күресіп жатқан топтар өте көп өкінішке қарай. Былай айтқан кезде олар дәстүрлі діннің өзіне қарсы келіп, исламның рәміздері болған қасиетті қағбаға, біздің жағы ардақты пайғамбарымызға, сонымен қатар мынау қасиетті Құранымызға ауыр сөздер айтып, ауыр жала айтып, діни ағымдармен күресем деп, діннің өзімен де күресіп жатқан жағдайлар бар. Бізде осыған өте көңіл бөлуіміз керек. Өзіміздікін өзекке тепкен өзге ағымдықтарды алыстату үшін 12 жыл бұрын қабылдану керек болған заңды қайта қарау керек. Соқыр сенімнің, білімсіздіктің, діни фанатизмнің, радикалды ағымның кесірінен серияға кетіп, қыршынынан қиылған, құнсыз мишенге айналып, оққа ұшқан ұлдардың тағдыры содырлардың қолжаулығына айналып, апта сайын талақ болып абыройынан айырылған қазақ қыздарының тағдыры бүгінгі қоғамға сабақ болуы керек дейді депутаттар. Үкімет нақты қадамдар жасауы тиіс. Ақбота Базарбай, Алмаз Жолубаев, Астана Таймс.